Шығыс Қазақстанда астан уланған балалар саны 85-ке жетті. Улан ауданының Бозанбай ауылында болған жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу басталды. Облыс әкімі уәкілетті органдарды оқушыларды тамақтандыру жұмысын дұрыс бақыламаған деп айыптады. Соңғы 4-5 күннен бері Бозанбай ауылындағы ата-аналардың мазасы қашты. Апта басында интернатта тұратын 2 баланың іші ауырған. Көп ұзамай дәл осындай шағыммен мектептегі басқа оқушылар да медициналық көмекке жүгінген. Бір үйден бірнеше бала ауырып қалған жағдайлар да бар. Сол мектепке баратын 3 бала ауырды. Ал елден сұрасақ, мектепке барған, талабидан ішкен, тамақ ішкен балалардың бәрі көп деген бала ауырып жатыр. Қандай тамақ ішкенін оны анықтап жатыр. Оны біз білмейміз. Балалар жаппай ауыра бастаған соң мектеп карантинге жабылды. Дәрігер шақыртқан оқушылардың жалпы саны бүгін 85-ке жетті. Олардың 36-сы Өскемендегі ауруханада, қалғаны үйде ем алып жатыр. Барлық науқастардың жағдайы қалыпты. Бүгінгі күні түскен науқастарға жаңағы энтеровирусный инфекция немесе жаңағы кишечный инфекцияға болжам қойылған. Бактериологиялық зертханаға зерттеулер алынды. Оның нәтижесі жаңағы 2-3 күнде дайын болады. Кешеден бері Бозанбай ауылында орталықтан жіберілген бір топ дәрігер жүр. Шағын ауылға арнайы құрылған комиссия мүшелері де барды. Сынып жетекшілері, мектептің психологтары, әлеуметтік педагогтардың барлығы аталған жоспар бойынша жеке жоспар жасап, әрбір баламен психологиялық көмек көрсету жұмыстарын жүргізіп отыр. Ата-анамен бүгінгі күні тығыз байланыстамыз. Балалардың жаппай уланып қалуына байланысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу жүріп жатыр. Мектеп директоры мен аудандық білім бөлімінің басшысына қатаң сөгіс берілді. Облыс әкімі аймақтағы барлық балабақша, мектеп және әлеуметтік қызмет көрсететін мекемелерді тексеруді тапсырды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.